Бүгінде Қазақстанда жасалған деген ұлттық брендті қалыптастыруға мемлекет үлкен мән беріп отыр. Мәселен, 7 жылдан бері Алматыда Қазақстанның ең үздік тауары атты көрме байқауы ұйымдастырылып келеді. Дәстүрге айналған шара биыл да жалғасын тапты. Жылдан жылға сайысқа қатысушылардың саны мен сапасы да артуда. Мәселен, осы жылы мегаполистегі 94 кәсіпорын үш аталым, яғни өндіріске қажетті заттар, халық тұтынатын бұйымдар және азық-түлік өнімдері бойынша сайысқа түсті. Олардың барлығы тұрмысқа қажетті заттарды ұсынып жүрген отандық нарықтың үздіктері. Жүзден жүйрік шыққан жеңімпаздарды қала әкімі Ахметжан Есімов құттықтап, арнайы сый-сияпат табыс етті. Ал марапаттау рәсімінің соңы әдеттегідей концертке ұласты. Соңғы үш жылда Алматыда жаңа 19 кәсіпорын ашылды. Қазір олардың 86% толық іске қосылып, онда 3000 адам жұмыспен қамтылды. Ал қаладағы Алатау инновациялық технологиялар паркі былтырдан бері заң жүзінде барлық салықтан босатылды. Нәтижесінде ондағы өндіріс орындарының саны да сапасы да артты. Паркте индустриалды аймақ құру үшін биыл 4 миллиард теңге бөлінді. Осы жылы алғашқы өндіріс өз құрылысын бастайды деп жоспарлап отырмыз. Қазақстанның регионалды конкурста үздік тауарларына біз қала бойынша 7-ші рет болып отырса, соның 3-ші ретінде марапатталып отырмыз. Бір рет 2-ші орын алдық, 2 рет 1-ші орын алып отырмыз. Бұл біздің еңбегіміз, бұл біздің жетістігіміз.